Сәлеметсіңдер ме, қымбатты оқушылар? Біз бүгін қартаю туралы өтеміз. Қартаю деген сөзді естіген боларсыңдар, е? Адамның туылғаннан кейін адам көптеген кезеңдерден өтеді. Сол кезеңдерді есімізге түсірейікші. Ең бірінші бала туылған кезде ол нәрестелік кезеңіне өтеді. Одан кейін емшектік кезең. Емшектік кезеңінен кейінгі кезең мектепке дейінгі сәбилік кезең. Одан соң мектепке дейінгі естияр кезең, мектеп жасындағы кезең, одан соң жас өспірімдер кезеңі, одан кейін келетін кезең бозбала бой жеткен кезеңі. Ал одан соң келетін кезең ол кемелденген кезең. Кемелденген кезеңнен кейін ол мосқалдық кезең, одан соң қартаю кезеңі басталады. Сонда қартаю дегеніміз не? Осы айтқанда старение. Қартаю дегеніміз не? Қартаю дегеніміз бұл биологиялық процесс. Адамның өзінің мүмкіншіліктерінің үдемелі төмендеуі. Осыны біз қартаю деп атаймыз. Қартаю деген сөзді естідіңдер, е? Ал енді қартаюды зерттейтін ғылым бар. Ол қартаюды зерттейтін ғылымды геронтология деп атаймыз. Бұны тақтаға жазайық. Қартаюды зерттейтін ғылымды геронтология. Бұл геронтология гректің сөзінен алынған. Қартаюды қартаю процесін. Зерттейтін ғылым. Сонда геронтология, герон деген сөз гректің сөзінен алынған шал деген сөзді білдіреді. Ал логос деген ғылым. Сонда қартаю дегеніміз бұл қартаю процесін, оның алдын алу, қартаю процестерінің ерекшеліктерін зерттейтін ғылымды геронтология деп атаймыз. Геронтология деген терминді 1903 жылы атақты орыстың ғалымы бұл Мечников енгізген болатын. Ал есімізге сүрекші, Мечников тағы қандай теорияның авторы? Әрине, фагоцитоз теориясының авторы. Енді бұл геронтология балар көп салалы кешенді ғылым десек те болады. Неге десеңдер, осы геронтология ғылымының ішіне бірінші ғылымдар кіреді. Ол не деген сөз? Ол гериатрия, геронтопсихология, герогигиена, осы ғылымдар геронтология ғылымының бір салалары болып табылады. Енді бұл геронтология адамда қартаю құбылысын мынау ең кішкентай молекулалық деңгейден басап, жасушалық деңгейде және ең соңында тұтас организм деңгейінде анықтап отырады. Енді сонда геронтология бір сөзбен айтқанда нені зерттейді? Геронтология бұл қартаюды, оның даму ерекшеліктерін, қартаюдың, ерте қартаюдың алдын алу шаралары туралы ғылымды осы геронтология деп атаймыз. Енді бұл қартаю кезінде не болады, қандай құбылыс болады? Қартайған адамдарда сендер оның қарт екенін қайықтан білесіңдер, әрине оның сыртқы көрінісінен білесіңдер. Ол қандай көрініс? Біріншіден, адамда терінің серпімділігі нашарлайды, адамда су төмендейді, адамның денесіндегі судың мөлшері төмендейді. Сол себептен тері жұқарады, тері қатпарланады, бетке әжім түседі. Сол бетке әжім түскеніне қарап, біз бұл адамдарды қарт адамдар деп атаймыз. Енді одан басқа не болады? Бұнда дәнекер ұлпасында өзгешелік болады. Дәнекер ұлпасында өзгешеліктерге байланысты, егер де қарт адамдардың сүйектері сынатын болса, немесе жара болатын болса, жас балаларға қарағанда, бұларда оның жараның бітуі, сүйектің сынықтың бітуі ол нашар жүреді. Неге? Себебі оларда дәнекер ұлпасының құрылысы өзгеріп тұрады. Сондықтан өзгереді, сондықтан осындай жағдайлар болады. Одан басқа
қартайған адамдарда есте сақтау қабілеті төмендейді. Ол көздің көруі нашарлайды, құлақтың естуі нашарлайды. Бұл қартаюдың негізгі белгілері болып табылады. Енді қан айналым төмендейді, жүрек қан тамырлары жүйесі жұмысы нашарлайды. Ол гипоксияға алып келу мүмкін. Ал гипоксия дегеніміз не? Гипоксия дегеніміз ағзаға оттектің баруының нашарлауы. Осының гипоксия деп атаймыз. Енді егерде қан тамырларының серпімділігі азайса, қандай ауру пайда болатын еді? Есімізге түсірейікші. Әрине, атеросклероз ауру пайда болатын. Енді қартаюды біз екіге бөлеміз. Қане жазайық, біз қартаюды нешеге бөлдік? Екіге бөлеміз. Қартаю. Бірінші, физиологиялық қартаю, немесе қалыпты қартаю. Біз қалыпты деп жазайық. Немесе физиологиялық қартаю. Физиологиялық қартаю. Ал екіншісі, әрине бұл дұрыс емес, бірақ ондай қартаю кездесіп жатады бізде, ерте қартаю. Ерте қартаю. Сонда қартаю процесін біз екіге бөлдік. Бірінші қалыпты қартаю, екіншісі ерте қартаю. Қалыпты қартаюды сонымен не деп айтаймыз дедік балалар? Физиологиялық қартаю деп атаймыз. Физиологиялық қартаю дегеніміз не? Ол өзінің жасына қарай. Былайша айтқанда, егде тартқан жасқа келсе де, оның ол адамның белсенділігі төмендемейді, ол адамның денсаулығы жақсы, ширақ, жан-жағындағы дүниелерге қызығушылықты таныта алатын адамдар, осындай адамдар болса, ол физиологиялық қартаюға келіп тұр. Ал ерте қартаю ше? Ерте қартаюға не әсер етеді деп ойлайсыңдар? Әрине, ол адамда созылмалы ауру болса, оны дұрыстап емдемесе, және сыртқы экологиялық жағдайлар ерте қартаюға барып апарады. Енді кейбір адамдардың қалыптан тыс ерте қартаю ауруын былайша айтқанда прогерия деп атайды. Міне, жазып қоямын, прогерия. Бұл қалыптан тыс ерте қартаю болар. Қалыптан тыс ерте қартаю, ұмытып қалмайық. Бұл кезде сирек кездесетін тұқым қуалайтын синдромдар негізінде бұл ауру байқалады. Соның біреуі Гетчинсон. Гетчинсон. Гильфорд. Гильфорд. Гильфорд синдром. Бұл балалардың ауруы болар. Балалардың аутосомдық ресесиптік жолмен ұрпақтан ұрпаққа берілетін ауруы болып табылады. Бұл Гетчинсон-Гельфорд синдромы кезінде балада қандай өзгеріс пайда болады? Бұл бір жас кезінде бұл өзгеріс байқалады. Баланың бір жас кезінде байқалады, 10-20 жас кезінде бұл алғашқы инфарктке апарып соқтырады. Бұл кезде қандай нәрсе байқалады? Бұл кезде бойы өсуі баяулайды, шашы түседі. Одан кейін терісі жұқа болады, терісі қатпарланып кетеді балалар. Терісі қатпарланып кетеді. Осыны Гетчинсон-Гельфорд синдром дейді. Сонда балаларға қандай түрмен беріледі екен? Аутосомдық ресесиптік жолмен беріледі. Егер де осындай белгілер 15-25 жасында байқалса, оны Вернер синдромы дейді. Екінші бұл бірінші синдром дейді, екіншісі Вернер синдромы. Вернер синдром. Вернер синдромы. Міне балар, қарайыңдар. Енді қартаюдың басты себебі не деп ойлайсыңдар балар? Басты себебі. Басты себебі ол қимыл қозғалыстың аздығы. Былайша айтқан кезде гиподинамия. Гиподинамия.
Бұл дегеніміз қимыл қозғалыстың аздығы. Ал биологиялық терминдерге қарайықшы, гипер деген термин ол жоғары асып кеткен деген мағынаны білдіреді. Ал гипо деген ол төмендетілген дегенді білдіреді. Сонда динамия күш, сонда гиподинамика деген, гиподинамия дегеніміз ол қозғалыстың аздығы болып табылады. Сонда бүкіл қартаюдың ең бірінші себебі ол әрине гиподинамия. Екінші себебі экологиялық қоршаған жағдай. Үшінші себебі ағзаның өзін-өзі күтуіне салауатты ағза организм иесі адам өзін-өзін күтсе, салауатты өмір салтын ұстанса, әрине физиологиялық қартаю, яғни онда физиологиялық қартаю болады деген сөз. Міне балалар, бүгін біз не өттік? Біз қартаюдың не екенін өттік? Қартаюды зерттейтін ғылымды геронтология туралы өттік, және қартаюдың түрлері, типтері, яғни ол екі тип не себепті болады, және онда қандай синдромдар пайда болады, осы туралы өттік. Бүгінгі сабақ сендерге түсінікті деп ойлаймын. Келесі сабаққа дейін сау болыңдар.